Ассаламу алейкум. Ардақты ағайын, эфирде Болжам Айдары, студияда Әмір Болат Құсайынұлы. Бүгінгі қозғар талдар тақырыбымыз Қазақстандық ғажайып экономика. Президент Нұрсұлтан Назарбаев жақында ғана Орталық Азияда еліміздің жетекші мемлекетке айналғанын, өзіндік өндірісімен өзгеше дамуы бар көшбасшы мемлекеттің бірі болғанымызды атап көрсетті. Бес реформаны бетке алды. Бүгін біз сол бес бағыттың бірі осы Қазақстандық ғажайып экономика туралы қозғамақпыз. Қазақстан экономикасын жетілдіруде қандай жұмыстар атқарылу керек? Біз бұл сұрақтардың жауабын экономика ғылымдарының докторы Атамұрат Шаментпен сұхбат барысында талдап жауап тауға тырысамыз. Сонымен қатар хабар барысында Астанадағы студиямыздан IT технология бойынша қызмет ұсынушы Асғат Асаумен де байланысқа шығып отырамыз. Атамұрат Мөрәуі, эфирге қош келдіңіз студиямызға. Жалпы тақырымызға тұздық болсын. Экономикалық ғажайып қазақстандық термин деген шықты. Бұған қалай түсіндірме бере аласыз? Жалпы енді экономиканың ғажайып бір қазақстандық өзінің көрінісі деп бүкіл әлемге айта қоятындай қазір меніңше ертелеу сияқты. Сондықтан бұл терминнің ерте ме кеш өзінің орын алатынына мен сенімдімін, өйткені Қазақстанның оған бар мүмкіншілігі бар. Бірақ біз экономикадағы ғажайып деп айтып жатырмыз. Оны өзге де мемлекеттер мойындай бастады дейміз. Осы уақытқа дейін бір атап көрсете алатын әлемге өзіміздің нарықты міне мынау біздің қазақстандық ұсыным деп айтылатын бренд тауар дейміз ба, өндіріс бар ма? Ұсыналдық ба осыны? Енді ондай тауар болсын, өндіріс болсын деген сияқты енді өмірге былай еніп келе жатыр. Мысалы енді әңгімені былай әріден қозғайтын болсақ, мына біздің өткен уақытымыз экономикалық өсім болсын Қазақстанның өзінің орнын табуына бұл көп жылдар емес. Мысалы сол 90-шы жылдардың уақытын алатын болсақ, сосын мына 2000-ші жылға дейін біз егемендік алған уақыттардан бері сол баяғы жоспарлы экономиканың кезіндегі үзілген экономикалық қарым-қатынастарды түзеу, орнына келтіру, құлаған, түгел құлаған өндірістерімізді орнына келтірудің өзіне мысалы 10 шақты жыл керек болды. Ал енді кешегі экономиканың өзінде жекешелендіру бар, басқасы бар деген сияқты. Біз өз өзімізге сол 2000-ші жылдардан бастап келе бастадық. Міне, сол 2000-ші жылдардан өз өзімізге келіп, сол жылдан бастап Қазақстан жылына 10% өсімге қол жеткізіп отыр. Сөзіңіз аузыңыздағы, бірақ қазақстандық экономика ғажайыбы дегенге нені жатқызуға болады? Біз жасадық деген өзіне, немесе жасап шығармадық деген өзіне осы бір сөздің аясында қандай дүниелерді кіргізуге болады? Әлде біз мұнай сатып, мұнайдан түскен қаржыны қазақстандық ғажайып деп атап отырған жоқпыз ба? Жоқ, ол мына шикізатты сату ғажайыптылыққа жатпайды. Енді өкінішке орай осы күнге дейін біздің экономикамыздың негізгі бағыты сол шикізатты сату болып келатыр, мұнай және газ саласы деген сияқты. Мұны сол 2000 жылдан өткеннен кейін түсіне бастадық. Сол жылдан бастап, 2005 жылдан бастап мына индустриалдық саясат өмірге келді. Ол енді сол 2010 жылдардан бастап бұл үдемелі индустриялық деп осы салаға сондай мән беруде. Міне осы индустриалдық саясатымызды оның жаңағы бірінші 5 жылдығы мысалы өтті, онда да көп деген мәселелерге қол жеткіздік. Енді мынау енді соның екінші 5 жылдығы басталып жатыр. Міне осы екінші 5 жылдығында қазіргі мән берілетін нәрселер мына өңдеуші салаға ақша салу, сондықтан Қазақстанның тауарын шығару мәселесі қала қойылып отыр. Сондықтан меніңше сол ғажайып Қазақстанның ғажайып тауарларын көріп, оны бренд есебінде әлемге таныту, меніңше ол сол ертеңгі күндердің алыс күндердің еншісінде деп айтуға болады. Мәселен, біз Орталық Азияда көш бастадық деп айтып жатырмыз. Бірақ Шығыс Азия елдері бар. Өте мына әлемдік нарыққа өзінің бренд тауарларымен, ғылыми техникасымен кіріп кеткен өткен ғасырдың соңғы жылдары осы 21-ші ғасырдың басында. Мәселен, біз Шығыс Азияның барысын айналған Малайзияны алсақ, жалпы оның өзіндік жылдық ішкі өнімі орташа есеппен алғанда 5-6% көлемінде. Бірақ соған қарамастан өзінде шикізат көлемі мүлдем жоқтың қасы, сырттан тасымалдайды. Сөйте тұра ол мынау экономикада бір дүмпу жарылыс әкелді да
және өзінің елін ғана емес, сонымен қатар әлемде мықтылап тұрып өзінің орнын алды. Бізге осындай қадамға баруға, осылардың жолын ұстануға қандай жұмыстар атқарылу керек деп санайсыз? Енді Шығыс Азия мемлекеттерінің өткен уақыты сол өткен ғасырдың сол 60-шы жылдары болсын, 70-шы жылдары болсын деген сияқты, олардың жағдайы өте нашар болды ғой. Міне сол уақытта бұл кісілер сол экономикалық тығырықтан шығу үшін жол іздеді. Әлі Қазақстанмен салыстырғанда бұларда жаңадай шикізат, табиғи байлықтар жоқтың қасы. Сондықтан бұлардың қолында бар байлығы, адам ресурстарын бұлар сол экономикаға жіберді. Бұлардың енді көбісі айтылған жаңа аталған мемлекеттердің көпшілігі сол Азия мемлекеттерінің, Шығыс Азия мемлекеттерінің. Мынау индустриясы дамыған Америка болсын, басқа елдердің сол өндірістерін өздеріне әкелуге тырысты. Мысалы, Сингапур болсын, басқасы болсын деген сияқты, әлемнің 60-70 алпауыт деген өндіруші жаңағы компанияларын, трансұлттық компанияларын өздеріне әкеліп, өздерінің арзан жұмысшыларымен оларды қызықтырып, олардың тауарларын арзан шығаруға мүмкіндік беріп, мен соның есебінен оның өндірістерін өздеріне әкеліп, ол тығырықтан осында жолмен шыға бастады. Екінші мәселе, мынау инновация. Ал енді біздің де сол өткен 10 жылдың ішіндегі кішкентай бәсеңсіп қалған нәрсеміз мына жаңа технологияға көп мән беріңкіремей, сол сырттан әкелгеннің барлығы жақсы көрініп, сол ескі технологиясын сатты көптеген мемлекеттер бізге, басқа да нәрселерін сатты. Сондықтан мына жаңа технология, инновация, білім мәселесіне мән беру керек, ол және тағы мән беріліп бізде келе жатыр. Мынандай тағы да салыстырсақ, осы Шығыс Азия елдерімен, Сингапур бір өзі бір мемлекет болып саналады, әрі бір қала болып саналады. Оның тұңғыш премьер-министрі Ли Куан Юдің тұсында модернизация, жаңалау және сырттан инвестиция тарта отырып, экономиканы әр тараптандыра отырып, тағы да дүмпу жасады. Осының нәтижесінде әлемдік нарықта дамыған мемлекеттердің ішінде үштік, бестік қатарынан түспейтін бір тұрақты мемлекеттердің қатарына енді. Бізде де алдыңғы 30-дыққа, 50-дыққа дедік, одан 30-дыққа деп жатырмыз. Тұрақты сенім түрде айтылатын кез болжай аламыз ба? Енді мына Сингапурмен байланыстырып сөйлейтін болсақ, жалпы қай мемлекет болсын, өзінің таза, мысалы, экономикалық дамуда өзінің таза қаржысыменен ешкімде бұлай алға шығып кете алмайды. Сондықтан қай мемлекет болмасын, бұған инвестиция тарту өте маңызды. Ал енді инвестиция деген сөзіңіз, инвестор деген сөзіңіз, ол сол жұмыс істейтін жерінде жағдай болмаса, сол өзінің жұмыс істейтін жерінде климат болмаса, инвестициялық, ол ақшасын салмайды, ол әкелмейді. Инвестор деген кім? Ол салған ақшасының пайда табатын адам. Білдіңіз ба? Сондықтан оның көптеген көрсеткіштері бар инвесторлардың келуінің. Мына Сингапурмен байланыстырып сөйлейтін болсақ, ол сол көрсеткіштердің бірі мына коррупциямен олар күресіп, соны жеңе білді. Білдіңіз ба? Бізде де түрлі бағдарламалар қолға алынып жатқан жоқ па? Жемқорлықпен күресу, сырттан инвестор тартудағы әртүрлі оларға жеңілдік жасау, кейбір салықтар түрлерінен босату деген сияқты. Ал неге осындай дамып кетуге кедергі бізде? Жоқ, енді мына инвестиция тартуда Қазақстан енді сондай мына өзінің саяси ахуалына байланысты. Сосын мынау қаржылық мәселелердің төңірегінде, заңдық төңіректе деген сияқты инвестицияның келуіне біздің Қазақстанда жағдай жасалған. Жыл сайын инвесторлармен мысалы жоғары деңгейде кездесіп, қандай проблемалар бар, соның жолын ашып деген сияқты осы мәселелерге мән берілуде. Сондықтан қазір мен сізге айтайын, ол кеше ғана, осы 2-3 жылдан бері ғана біздің өсіміміз сол 7% төңірегінде де, неғып қазір төмендеп қалып жатырмыз деген сияқты әңгімелер туындауы мүмкін. Ал мен сізге айтайын, қазір сол өсімді ұстамақ түгіл, бұрынғы кешегі мына 7-10% өсімімізді, қазір осы 3-4% коридорында жүрудің өзі де үлкен жетістік. Өйткені әлемдік экономикалық жағдайды дағдарыстың себебіне байланысты тұр. Оны есептей отыру керек. Сөзіңіз аузыңызда, біз осы тұрғыда Сингапур еліне ғылыми техникасы жақсы дамыған, қазір әлемде нақты орын алған Сингапур еліне өзінің бағдарламасын, IT технология бойынша программасы бағдарламасын ұсынып отырған қазақстандық компаниямыз
бар. Ол қазір Астана студиясында бізге тікелей эфирде қосылмақшы. Астаналық қонақты әңгімеге араластырсақ, Асхат Хасан, бизнесті Арта Софтуэр жауапкер шектеулі серіктестігінің бизнесті дамыту бөлімінің жетекшісі Асхат Хасау. Сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн. Білуімше, сіздер Сингапур еліне түрлі бағдарламалар ұсынып, солардың нарығына ену жолындасыздар. Қазақстаннан шығып, осы Сингапурге баруға не себеп, қандай бағдарламаларыңыз бар? Осыған тоқтала кетсеңіз. Біз бірінші кезекте Арта компаниясы Сингапурға шық паспорын өзімізді Ресей нарығында шындадық. Ресейде жұмыс жасап отырып, біздер өзіміздің Қазақстанда, Ресейде сәтті жобалар іске асырған болатынбыз. Одан кейін барып, біз түсіндік, біздің біліміміз, күшіміз, жалпы біздің технологиямыз бәсекеге қабілетті. Сосын барып, біздер Сингапурға шық паспорын міндетті түрде маркетингтік сараптама жасап, зерттеп бардық. Сингапурға барған кезде біз көрдік, біз 100-ден аса кездесу өткіздік, жаңағыдай. Түсіндік, біздің жасаған дүниелеріміз, технологиямыз, шешіміз сол оңтүстік-шығыс Азиядағы орналасқан IT компаниялардан ешқандай кемшілігі жоқ. Бұл жерде тек қана еңбек ету керек. Бағдарламаның өз еліміздегі сұранысы қалай? Алдымен ол сыртқы нарыққа шықпас бұрын, сыртқы нарыққа шықпас бұрын өз елімізде сынақтан өткен шығарсыздар. Біздің елімізде қандай сала бойынша осы өздеріңіздің қызметтеріңізді ұсындыңыздар? Біздер Қазақстан және Ресей нарығын алатын болсақ, экономиканың 10 саласында 200-ден аса клиенттеріміз бар, мекемелеріміз бар. Бұл электроэнергетика, телекоммуникация саласы, өндірістік сала, мемлекеттік сала, транспорттық логистикалық сала, банк, көп. Жалпы, Сингапурды бизнесті дамытуға қандай мүмкіндіктер жасалған, қарастырылған? Әсіресе, сырттан келетін компанияларды, инвесторларды тартуда зерттеп көрген шығарсыздар? Иә, әрине, негізі Сингапур өзі оңтүстік-шығыс Азия аймағының бизнесті қаржылық хабы және Сингапурның өзі бағыты барша әлемнің ең ірі компанияларын, болашағы бар компанияларын өз еліне тарту, және әрине бұл елде тартудан бөлек олар міндетті түрде өздерінің елдерінде бизнестік климатты, бизнестік жағдайды деп айтаймыз, өте жоғары деңгейде ұйымдастырған болатын. Бұл салық мәселе бар, одан бөлек тіпті бизнестік компанияны ашудың өзі де бар болғаны 24 сағат уақытын алады. Және де Сингапурда өзінің орналасқан географиялық аймағы да, орналасқан орны өте ерекше, өйткені бұл Сингапурдан Таиландқа, Индонезияға, Үндістан, Қытай және де Австралия және Океания аймағына шығу өте ыңғайлы, жұмыс жүргізу өте ыңғайлы. Менің білуімше, сіздер осы өз елімізде жоғарғы оқу орындарына бағдарламаларыңызды ұсынып, солар сіздердің бағдарлама бойынша жұмыс істейді екен. Осы сіздер программаларыңызды ұсынған кезде қандай да бір олар жұмысын жеңілдетуге септігін тигізді ме? Әрине, бұл міндеттерде бірінші кезекте оқу процестерін автоматтандырған болатын, және студенттерінде, мұғалімдерінде баға көруі мысал үшін. Әрбір бағдарламалық өнім ол мекеменің өзінде туындаған проблемаларды оптимизациялау арқылы, шешу арқылы жұмысты жеңілдету, барынша жеңілдету. Рахмет, бізбен тікелей байланысқа шыққан Астанадағы студиямыздан Арта Софтуэр жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бизнесті дамыту бөлімінің жетекшісі Асхат Аса болатын. Сіздерге сәттілік, әлемдік нарықта мықтап орын алуларыңызға тілектеспіз. Сау болыңыздар. Ал біз Алматыдағы әңгімемізді арғалай жалғастырсақ.
Экономиканы дамытуда кәсіпкерлікті қолдаудың алғашқы 5 жылдығы деген бағаны айтып жатырмыз. Осы 5 жылдық аяқталып, біз екінші 5 жылдыққа көшудеміз. Алғашқы 5 жылдықтың нәтижесі қандай? Қандай салалар бойынша біз өндіріс орындарын іске қосалдық?